Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгін біздің өтетін тақырыбымыз ол бас миының 7-ші жұп нерві, бет нерві, латынша нервус фациалис деп аталады. Бет нерві қызметіне қарай аралас нервке жатады, яғни аралас деп отқанымыз қозғалтқыш талшықтар, парасимпатикалық және сезімтал талшықтар болады. Бет нервінің қызметі беттің мимикалық бұлшықетін, мойынның тері асты бұлшықетін иннервациялау, одан кейін көз жас, тіл асты, жақ асты бездерін секреторлық талшықпен қамтамасыз ету, тағы сол сияқты қызметтер атқарады. Енді бет нервінің қозғалтқыш ядросына келетін болсақ, қозғалтқыш ядросы латынша nucleus motorius nervus facialis деп аталады. Қозғалтқыш ядросы бізде ми бағанының ми көпірмен және сопақша ми арасында орналасып, одан шыққан аксондар дорсомедиальды бағытта бағытталып, әкетуші нерв ядросын айналып өткенде бізде ішкі тізені құрап өтеді, айналып өтіп, одан кейін ми көпірі мен сопақша мидың арасынан ми көпір мишық үш бұрышынан шығып, ішкі есту өзегіне өтіп, ішкі есту өзегінен аттас каналға, яғни каналис фациалиске еніп, каналис фациалисте ол дабыл қуысына жақын екінші иілім жасайды, яғни ол иілімі сыртқы тізесі деп аталады. Екінші иілім жасап, ол каналис фациалистен шығып, каналис фациалистен шыққаннан кейін ол самосең пирамида бойында форамен силомастоидеум тесігі арқылы шығады. Бұл тесігі арқылы шыққаннан кейін ол құлақ алды безіне барып, ол жерде без ірі тармақшаға бөлініп кетеді. Яғни оның тармақшалары рами темпоралис, яғни самай тармақшасы, екінші тармақшасы рамус зигоматикус, яғни беттік тармақшасы, одан кейін рами букалис, ұрттық тармақша, одан кейінгі тармақшасы рами маркиналис мандибулайы, яғни төменгі жақ шеттік тармақша, одан кейінгі тармақшасы рами коли, яғни мойын тармақшасы деп аталады. Бұл қозғалтқыш ядроның 5 ірі тармақшалары, яғни бұл маңдай бұлшықетін, көздің айналмалы бұлшықетін, ұрттың бұлшықетін, беттің бұлшықетін, иектің бұлшықетін және мойынның тері асты бұлшықетін иннервациялайтын тармақшалар. Бет нервінің екінші талшығы ол бізде нервус интермедиус деп аталады. Бұл екі талшықтан тұрады. Нервус интермедиус, яғни парасимпатикалық вегетативті талшығы, ал екіншісі сезімтал талшық. Парасимпатикалық вегетативті талшығының ядросы ол да ми бағанасында nucleus motorius nervus facialistен соның қасында орналасқан ядро болып табылады. Бұл ядроның қызметі, яғни бұның талшықтары секреторлық қызмет атқарады. Бұл ядроның аксондары ми көпірі мен сопақша мидың арасынан, яғни соның шекарасынан өтіп, ми көпір мишық үш бұрышынан шығып, одан кейін бет нервінің қозғалтқыш ядроларының талшықтарымен бірге жүре отырып, каналис фациалисте,
яғни екінші иілімінде сыртқы тізесінде ол екі тармаққа бөлініп кетеді. Яғни екі тармаққа бөлінеді. Оның бір тармағы нервус петрос майер деп аталып, хиатус каналис, яғни хиатус каналиске кіріп, каналға кіріп, sulcus nervus petrous майер деген аттас жүлге арқылы жүріп, форамен лацерум өзегі арқылы еніп, кейін каналис птеригоидейге еніп, каналис птеригоидейден шыққаннан кейін ганглион птеригопалатинумге барып синапс құрайды, енеді. Ганглион птеригопалатинум өз кезегінде үшкіл нервтің екінші ең ірі тармағы, яғни ол нервус максилларис. Нервус максилларис пен анастомоз құрып, ол нервус максилларистің тармағы, яғни нервус максилларистің бір тармақшасы нервус инфраорбиталис деп аталады. Ол көз ұясының төмен қырында орналасқан болады. Көз ұясының төмен қырында орналасып, ол нервус лацерум мен анастомоз құрады. Өз кезегінде нервус лацерум көз жас безіне барып, секреторлық қызметпен қамтамасыз етеді. Ал төменгі тармағы, парасимпатикалық талшықтың төменгі тармағы, ол бізде дабыл қуысына өтіп, дабыл қуысында хорда тимпани болады. Хорда тимпанидің медиалды бөлігінде, яғни хорда тимпаниді былай сызып қояйық, сіздерге түсінікті болсын. Хорда тимпанидің медиалды бөлігінде орналасып, одан шығып, фиссура петротимпаника арқылы өтіп, фиссура петротимпаникадан өтіп, яғни жағасты ганглийне келеді. Жағасты ганглий, яғни латынша субмандибулари ганглия, яғни ганглион субмандибулари деп аталады. Бұл ганглий өз кезегінде екі талшық береді, яғни оның талшығы тіл асты безіне, одан кейін жақ асты безіне барады. Барып, осы бездерді секреторлық қызметпен қамтамасыз етеді. Енді бет нервінің сезімтал талшығына тоқталатын болсақ, сезімтал талшығы бет нервінің, яғни сезімтал талшығы, ол каналис оптикусте ганглия орналасады. Каналис оптикусте ол ганглион. Өз кезегінде ол ганглий жаңа парасимпатикалық талшықпен, ганглион денттері парасимпатикалық талшықпен бірге жүріп, хорда тимпанияның медиалды бетінен өтіп, фиссура петротимпаникадан өтіп, яғни тілдің алдыңғы 1/3 бөлігіне келіп орналасады. Бұл тармағы тілдің алдыңғы 3/2 бөлігін жалпы сезімталдықпен, яғни дәм сезу талшығымен қамтамасыз етіп отырады. Ал осы бұдан шыққан генукулиден шыққан аксондар ми бағанына бағытталып, каналдан өтіп, ми бағанында, яғни ми көпір мишықтық үшбұрышқа еніп, тіл жұтқыншақ ядросына келіп синапс құрайды. Тіл жұтқыншақ ядросы nucleus tractus solitoris деп аталады. Бұл парасимпатикалық және сезімтал талшығы, ғалымдар өз кезегінде бұны бас миының 13-ші жұп нерві деп атап, нерв Влеспирге деген ат берген. Бүгінгі қысқаша тақырыбымыз осы. Егер ұнаса, каналымызға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер.